Сәлем достар, тұрмыста көп қолданылатын тағамның бірі пияз бен сарымсақ екенін барлығымыз білеміз. Бұл видеомызда біз пияздың денсаулыққа 5 пайдасы мен сарымсақты көп жесе не болатыны жайлы айтатын боламыз. Сіздермен бірге бәрі бар арнасы. Ал егер арнамызды бірінші рет көріп отырып, немесе тіркелмесеңіздер, подписаться мен қоңыраушаны басып қойыңыздар. Біз ендеше кеттік. Елімізде көп тараған көкөністің бірі пияз, кей аймақтарда сарымсақ дейді екен. Онсыз тамақ жасамайтын сияқты көрініп тұрады кейде. Пияз адамға пайдалы дегенді де көп естідік. Ендеше осынау көкөністің адамға қандай пайдасы бар екенін соған тағы бір тоқталып көрейік. Басты 5 пайдасын ұсынамыз. Антиоксидант. Пияздың құрамында флавоноид сынды өсімдік тектес химиялық заттар мол. Пиязда 25-тен астам флавоноид тектес және күкіртті заттар болады. Бұл антиоксидант қызметін атқаруға көмектеседі. Яғни созылмалы ауру мен қатерлі ісіктің оянуының алдын алады. Диабеттің де алдын алуға пияз көп көмектеседі. Жүрек жұмысы. Жоғарыда айтылған флавоноид жүрек ауруын басып, басқа да қан жүрек ауруларын алдын алуға көмектеседі. Қан қысымын және қандағы жаман холестериннің көлемін түсіруге ықпалы бар. Сүйек. Пияз сүйекті минералмен байытуға қауқарлы. Адам ағзасында қышқылдау процесі жиі жүріп, содан сүйектегі минералдар заттар шайылып, сүйек массасы азайып кетуі мүмкін. Ал пияздың құрамындағы антиоксиданттар ағзадағы қышқылдану процесін айтарлықтай төмендетеді. Содан сүйектің беріктігі тұрақты болады. Ішек жұмысы. Пияздың құрамындағы жасұнық баяу қорытылады, кейде қорытылмай қалуы да мүмкін. Ал мұндай жасұнықпен ішектегі пайдалы бактериялар қоректенеді. Содан ішек жұмысы жақсарады. Ондай бактерия май қышқылын өндіріп, сол арқылы ағзаның иммунитетін қалыптастырады. Бактерияны құртады. Пияздың халық емшілігінде алатын орны ерекше. Онымен тұмауды, жөтел мен суық тиюді қайтаруға болады. Пияздың бактерицидтік қабілеті басым. Ағзаға түскен ішек таяқшасы, көкіріңді таяқша, стафилококк сынды патогенді бактерияларды өлтіреді. Ал енді сарымсақты көп жесе не болатыны жайлы айтайық. Сарымсақты көбірек жегеннен ішек микрофлорасы жақсарады. ақш-тың Луисвилл университеті ғалымдары сарымсақты көп жесе не болатынын зерттеп көрді. Зерттеу барысында анықталғандай, сарымсақ адам қартайған сайын мида пайда болатын өзгерістердің алдын алып, есте сақтау қабілетін жақсартады екен. Бұл мақала Eureka Alert басылымында жарияланған. Сарымсақтың құрамында аллел сульфиттер деп аталатын қосылыс бар. Соның арқасында тамаққа сарымсақты пайдалану адамның ішек микрофлорасын сақтауға және қарт адамдардың ойлау қабілетін жақсартуға септігін тигізеді деді тәжірибенің авторы доктор Джерард Тими Бехер. Ішек микрофлорасының маңыздылығы микробиологтарға баяғыдан белгілі, бірақ оның есте сақтау қабілетіне қалай әсер ететінін көп ешкім айта бермейді. Жас ұлғайған сайын ішек микробиотының түрі азайып кетеді, ал бұл ағзаның ойлау қызметімен тікелей байланысты. Тышқандарға жасалған тәжірибе кезінде олардың тамағына аллел сульфит қосқан. Кейін басқа кеміргіштермен салыстырғанда олардың қысқы мерзімді және ұзақ мерзімді есте сақтау қабілеті жақсарғаны анықталыпты. Ал сіз пияз бен сарымсақты тамаққа жиі қосып жүресіз бе? Өз ойларыңызды пікір алаңға жазып қалдырыңыздар. Осымен бейнемізді аяқтаймыз. Ал арнамызға тіркелмесеңіздер тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше, YouTube-тың қызығын бөліскенше достар.